Армысыздар ағайын, бүгін 16 шілде Құрбан айт мерекесінің қарсаңындағы мал базар. Енді бүгін қойлар өте көп, түсінікті, өйткені Құрбан айт мерекесінің қарсаңында сатылатын қойларды алатын адамдар да көп болары заңдылық, бірақ баға қосылмаған. Өзінің жағдайына сәйкес қойлардың бағалары әртүрлі. Алдағы шалған құрбандықтарыңыз қабыл болсын, отбасыларыңызға береке, амандық тілеймін. Құрбан айттың қойлар қандай екенін көріңіз, каналға жазыңыз, лайк басыңыз, пікір білдіріңіз, бөлісіңіз. 43 мыңнан әрқайсысы, бірақ 40 мыңға берем дейді. Шаруа қойлар. Қара қойларыңыз? Анау қошқар 90 мың. Қошқар қанша? 90. 90? Сатып алайын деп аласың ба? Түсіріп алып, тағы берекетті қайын деп аласың. Құрбан айттың қойлары еркек ұрғашы аралас, қошқары да бар. Бағасы 65 мыңнан. Тоқтылар 40 мың, 35 мыңнан. Сек қойлар 65 дейсіз бе? 60 мың? 60. Тоқтылар 35 40. Еркек ұрғашы ма? Тоқтылар? Барлық еркек, кестірілген ба? Кестірілген. Барлығы еркек, кестірілмеген қозылар 28 мың теңгеден әрқайсысы. Еркек ұрғашы 40-45 бағалары. Бұлардың әрқайсысы 65 мыңнан. Құрбан айтқа құдалыққа соятын қойлар дейді. 120 мың. Мынау 90 мың. Бұлар байланған. Қызыл қозылар әрқайсысы 43 мыңнан. Келсеміз бағасы бар деді. Қозылар 30 мыңнан. Міне қойдың төресі. Бағасы 200 мың. Қайғыдан да күніңе де қалай сойсаң да келеді. Сұмдық енді ірі. Тайыншадай қой деген осы ғой. Еркек тоқтылар 30 мың теңгеден бағалары. Кесілген ба? Кесілмеген. Бұл ақ қой қошқар 70 мың. Мынау қанша сенікі? 45? Арзандан ма? Бірақ әйбат. Қошқар қошқарлығын істеп тұр. Әрқайсысы 55 мыңнан. Не? Үйге соятын. Құрбан айтқа союға келетін қойлар. Қаншадан тоқтылар? Тоқтылар 38-ден. Саудасы бар дейді. Ішіне кірсең неше түрлі баға естисің? Саулық қойлардың әрқайсысы 55 мыңнан байланған. Союға келетін тұрқы ірі екен. Қанша деп аға? 80. Қызылсымен 80, бергісі ақ, 70. Мынау 100 мың. Бергісі 60 мың. Мынау 60 мың. Бұлар 150 мыңнан әрқайсысы. Бұл да әйбат. Ірі қойлар. Байланған ба? Қанша уақыт байланған? 4 ай байланған. 100 мың бағасы. Қозылар ұрғашы 25 мыңнан келісеміз дейді. Үйде байланған әрқайсысы 70-65 мың аралығында бағасы бар. Әрқайсысы 135 мыңнан. Еркек ұрғашы аралас. Екеуі еркек қой деймін, біреуі ұрғашы. Екеуі тұр. 310 мыңнан әрқайсысы. Бұл да бағасы 300 мың. Бұзауы сиыр. Төрт туған бұзауы сиыр 300 мың. Екеуі де ұрғайсысы әрқайсысы 250 мыңнан. Енді туатын жас сиырлар. Бесінші тума бұзау ұрғашы. Бағасы сөйлескендегі түскендегісі 350 мың. Таңертең кешке 2-ден 4 литр сүт береді дейді. 500 мың, 2,5 жасар бағасы. 340 мыңға сатылды. 430 мың бағасы, 1,5 жасар. Иесі осы кісі. Малдың жайын толық жағдайын түсіндіріп айтып береді. 250, мынау 350, мынау 450. 330 мың бағасы бар, келісеміз дейді. Бұзауы да ұрғаш. 420 мың. Алатайынша қанша болды аға, алатайынша? Тайыншалар 230, мына қызылдар 205 мыңнан. Әрқайсысы болатын жерлерінің бағасы дейді. Тайыншалар ұрғашы әрқайсысы 150 мыңнан. Бұнда да ірі бұқа тұр, 620 мың бағасы. Бер жағындағы мына кісілерден толық көрінбейді. 600 мың құлыны ұрғашы. 260 мың еркек. 260 мың. Тай 380 мың. Құнан 700 мың. Керемет екен. Сұлу, денесі тап-таза мөп-мөлдір сияқты көрінеді. Құнан дейді? Тісін ашып көрсеңші, аттан сияқты. Күзелмеген просто балам. Жоқ, жоқ, Тумаған жирен бие 500 мың. Жирен қасқа ма? Аласың ба? Мал базарға ғой, құнан айғыр 500 мың. Құнан айғыр 450 мың. Бұл 430 мың. Ұрғашы. Ұрғашы 380 мың. Құнан 500 мың. Көк құнан. Бер жағындағысы тай дейді. 380 мың. Тыр. Керемет екен мына көк құнан. Құнан шар тай 340 мың. Бие өзі ғана 600 мың. Бұл биеде 600 мың. Құлындары жоқ. Құлынды бие 700 мың. Құлыны еркек. 350 мың бұл жылы құла. Торы мен бер жағындағы қарагер 260-250 мыңнан тайлар. Саудасы бар, е? Несушка деймін, не дейді, аты жаман екен. 700, е? Снимаем. Да, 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 люди не снимают. Вот декоративные. Цена как? Пяток 7, эти по 5. По 5. А это? По 5. Тоже по 5. А здесь что? Это декоративные. Игольчики. Китайский шелк. Китайский. Сколько там? Цена? Пара 10. Пара? Пара 10. Он... 10. Пара 10. Үндік. Пара 12 мың. Үйрек 4 мың әрқайсысы. Үй қояндары 1500-дан. Қораз әрқайсысы 2 мыңнан. Тақан деген 5 мың дейді. Бергісі де сондай ма? Бергісі де? Бергісі де сондай ма бағасы? Мынау? Әрқайсысы 5 мыңнан. 1000 теңгеден. Иә, аға? Неге? Индоутка дейді. Бұлар 2 мыңнан. Бұлар қанша? 2 мың теңге. Тәбі. Кептерлер 2 мыңнан. Екі жарым мыңнан, фарлары 3 мың дейді. Қаншадан айт? Қазы 5 мың. Қазы 5 мыңнан, үйректер 6 мыңнан. Тауықтар бар деп айтады. 3 мыңнан тауықтар бар. Кенттің қамы. Қораздар бар, бұрам қораз бар, жөзе қораздар бар. Қазы шөжесімен 6 мың, енді 9 мың. Қораз, карлик қораз, шөже тауықтар, индауткалар. Қаншадан бағаларыңыз? Мына бұрам тауық 3 мың, карлик 2,5 мың, қазақ қораз 2,5 мың, тауықтар 2,5 мың. Бәрі 2,5 мың. 2,5-дан. Өтпейді, жұмыс жоқ. Бұл бақанның балапандары 2 мыңнан.